Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеоблогта мен сіздерге красный барғыт пирогының рецептімен бөлісетін боламын. Бұл рецепт өте сәтті шығады. Пирогымыз ешқандай шикі болмай, жұп-жұмсақ болып пісетін болады. Ал сіздер, достар, видеоны соңына дейін қараңыздар және де менің YouTube каналыма міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Себебі көптеген қызықты рецептермен бөлісетін боламын. Ал ендеше пирог жасауды бастаймыз. Ең алдымен онымызға осылай разрыхлительді салып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Келесі кезекте осылай қантымызды салып, оны да бір араластырып аламыз. Қантымызды жақсылап араластырып алдық. Келесі кезекте майымызды қосамыз. Менде қатты май болғандықтан осылай пышақпен өткіздім, турап шықтым. Теркадан өткізсеңіздер де болады, немесе жұмсақ майды қолдансаңыздар да болады. Барлығын дәл видеодағыдай етіп, осылай екі қолмен майымыз бен ұн бір келкі болғанға дейін араластырып шығамыз. Келесі кезекте жұмыртқаны және сметана саламыз және де, достар, ұмытпай дәл осы жерде қызыл бояушты қосып жіберіңіздер. Мен ұмытып кеттім, сол себептен кейіннен қостым. Дәл осы жерде қызыл бояушты қосуды ұмытпаңыздар. Барлығын жақсылап осылай қасықпен араластырып, кейіннен қолмен қамырды илеп алдым. Қамырды илеп болдым, бояушты сәл кешіктіріп қостым. Дәл осылай қоссаңыздар да болады, бірақ араласып кету кішкене қиындау болады. Сол себептен сметана жұмыртқамен бірге араластырып жүрсек, әлде қайда жақсырақ болады. Қамырды илеп болғаннан кейін пакетке салып, жарты сағатқа холодильникке қойып қоямыз. Ол холодильникте тұрған уақытта біз ішіне салатын салмамызды дайындаймыз. Салмасына осылай творқа крахмал саламыз, одан қант, жұмыртқа және де сгущенканы салып, жақсылап тұрып араластырамыз. Біздің начинкамыз дайын болып қалды. Енді қамырымызды алып, оны екі бөлікке бөліп алатын боламыз. Бірін үлкен, бірін кішкентай етіп. Одан кейін кішкентай бөлігінен бетіне узор жасайтын боламыз, ал үлкен бөлігін қалыптың астыңғы жағына дәл видеодағыдай етіп орналастырып шығамыз. Шетінің барлығын бортиктар шығарамыз. Дәл видеодағыдай етіп осылай қолымызбен басып шығатын боламыз. Қамырымызды қалыпқа орналастырып алғаннан кейін осылай шанышқымен шұқып шығамыз. Одан кейін осылай ішіне начинкамыз салып, бетіне узор салып, қызып тұрған пеште 180 градуста жарты сағат аралығында пісіріп алатын боламыз. Достар, ұмытпай менің YouTube арнама тіркеліп қойыңыздар. Себебі менің YouTube арнамда сатылымдағы пирогтардың рецептісін тегін ұсынатын боламын. Мендегі қызықты видеоларды жіберіп алмас үшін және де каналымды жоғалтып алмас үшін міндетті түрде арнама тіркеліп алыңыздар. Келесі видеода кездескенше, достар, сау болыңыздар!